Iqtidorli bola va bilimli ustoz mehnati. Harf tanib bilimlari oshib boruvchi bolaning muvaffaqiyati avvalo ustoziga bog'liq. Unga tabiat bergan qobiliyatni aniqlash va rivojlantirish ham ko'proq shu inson zimmasidagi vazifadir. 10 yoshidan ertak yoza boshlagan Raziya uchun onasi shunday murabbiy bo'ldi. Bilim olishga ishtiyoqi kuchli bo'lgan Raziyaning qobiliyati qo'llab-quvvatlandi. Uning ilk ertagi tanqidlardan qo'rqmagan holda ijtimoiy tarmoqda chop etildi. Ең бірінші ертегім сөз таптары. Маған мектебімде үй тапсырмаған. Ең бірінші езген ертегім сөз түркімлері. Мектепте сөз түркімлері хақыда ертеге өзіш үй вазифасы сұфатыда топшырылды. Езгенім өзімге жүде яқты. Онам инстаграмда илан қылды. Кейін математика, табет шынастық, мусиқа қамда бошқалар хақыда ертеге өздім. Инстаграмдағы парақшама анам салды. Кейін мен математика туралы ертегі жаздым, жаратылыс, тану, музыка, және тағы басқа ертегілерім бар. Razia o'z kelajagini ijodiy faoliyatsiz tasavvur qila olmaydi. Yozish va chizish bilan shug'ullanishni istaydi. Hozir dastlabki ertaklar to'plamini hozirlayapti. U bahorda yosh kitobxonlar qo'liga yetib boradi. Razia kitob sahifalarini o'zi chizgan yorqin suratlar bilan bezamoqchi. Kitob sahifalarida bosh qahramonlar jonlanadi. Бұл зат есім. Бұл бактерия зат есім. Көп қырралы қабілетіні ройопке шығарыш еш бір заманда чегера білмеген. Яш ашпаз жәнерке қам бұны іспотлешке муаффақ болды. 14 яшлы оқучы пішірген тауық қанатлары жақонге машғур ашпазларынекеден қалышмайды. Жәнерке айтышыча тауық қанатлары өз евген емек. Қазір оның мақсулаты мүкеммал. Лекен яш ашпаз көңіліге мас қылып пішірішіні орген күрінші, жүді көп үсіл ва тауым номаларыны сынап көргеніні көпчілік білмейді. Нәтижеде оның адды хоббисі даромад манбайыға айланды. Кішкентай кезімнен бастап, өз тамаққа қызықтымды, және өзім... Болалығымдан тауым пішірішіні яқтырардым. Өзімге яққан нәрсені хамеша үзілегенмен. Тамыны көріш, кейін өзім хам пішіріп көрішіні яқтырамен. Бірінші бұйыртма достарымдан келді. Олар 40-та қанат сатып олды. 4500 тенге фойда көрдім. Ичімліклеріні хам көрсек, жамы 5000 тенге. 43-тік саттым. 43-тіктан мен 4500 тенге тапқан болатын. Albatta, hozir Janirkening daromadi ancha oshdi. Avvallari yemaklarini faqat do'stlari va qarindoshlari xarid qilsa, hozir ijtimoiy tarmoqlar orqali uning mahsulotini butun shahar bilib olgan. Qizning aytishicha, kulinariya shunchaki hobbi, lekin hunari kelajakda foyda bersa ajabmas. U, masalan, restoran ochishni istashi mumkin.